Мәдениет пен руханияттың қаймақ сақталған бірден бір орын ол театр. Қаламызда театр атаулыда не бар екі киелі шаңырақ бар. Оның бірі Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театры жылдың басынан ұжым арасындағы бүліктен шаңырақ шайқалған мәдениет орны бүгін өз жетекшісін тапты. Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігінің тағайындауымен бұл қызметке Ерлан Біләл Мырза келді. Жаңылмайтын жақ сүрінбейтін тұяқ жоқ демекші, актерлардың ызасына әбден тиген Талғат Мырзаның дөрекі қателіктерінен кейін жаңа жетекшіге көзқарас қандай екен? Бұл ұжымды да мен енді жақсы білетін ұжымым. Бұл жердегі үлкен буынды, орта буын, кіші буынды араласып, мысалы, бірге жүрген театр сондықтан болса, мен келген кезде сондай бір қабақ түйіп қарсы алу деген сияқты дүние болған жоқ, құдайға шүкір. Онда сезген жоқпын, сондықтан ойлаймын, дұрыс қабылдады деп. Айта кетейік, шығармашылықтан бөлек басшылықтың балдамы Ерлан Мырза үшін жат нәрсе емес. Осыған дейін Әуезов театрының директорының орынбасары қызметін атқарып келген. Басшыға бас қайғысын айтып жүгінген 40 актердің талабы осымен орындалды деп сенеміз. Абыройы алауыздықпен жамылған, өнер ордасынан кеткен Талғат Мырзаның атына кір келтіруден аулақпын дейді жаңа жетекші. Өз басым Талғат аға мысалы құрметтеймін, сыйлаймын. Үлкен өнер адамы, үлкен тұлға ол кісі. Сондықтан бұған дейінгі сіңірген еңбегі кино әлемінде, театр әлемінде жасап жатқан еңбегіне мысалы селқос қарай алмаймын. Сондықтан мен ондай бір қателік іздеп, біреудің бір ісінен бір жаманшылық қазбалаудан аулақ адаммын. Жанда жақсылық жағын іздегенді құп көретін адаммын. Сондықтан жақсылық жағын білемін, соны құрметтеймін. Қазақтың бас ақыны Абай, аты өлмес композитор Шәмші, лирик ақын Мұқағалидың бейнесін дарынды сомдаған Ерлан Мырзаның да бойынан ұлы тұлғалармен табиғи үйлесімділігі сезіледі. Ол өз кезегінде шығармашылығы құрып кетуге жақын қалған театр ордасын жаңа белеске шығаруға септігін тигізер деп ойлаймыз. Әзірге театр маусым ашылуына дайындық үстінде, қазан айынан бастап есігін айқара ашатын театрдың барлық қойылымдары енді Ерлан Біләлдің жетекшілігімен өтетін болады.